19 қазан құтқарушылар күні өзгенің амандығы үшін өз өмірін қатерге тігер құтқарушылар қызметі асқан жауапкершілікті қажет етеді. Қарағанды облысы бойынша 9 ай ішінде біздің құтқарушыларға 5750 шақырту қоңырау жолданған. Облыстық төтенше жағдай департаменті мамандары жыл басынан 2000-ға жуық адамды құтқарған. Өзгенің көмегін қажет етер апатты оқиғаларда от су қауіп қатері туындаған жағдайда тұрғындар бірден құтқару қызметіне қоңырау шалып шұғыл көмек күтеді. Ал төтенше жағдайлар департаменті мамандары тәулік бойы қажеттілікке сай қызметте қырағы құтқару ісіне сақадай даяр тұрады. Қарағанды облыстық төтенше жағдайлар департаменті бастығының орынбасары Роллан Есмағамбетов төтенше жағдайлар министрлігінің деректеріне сәйкес елімізде жыл сайын 15-16 мыңға жуық төтенше жағдай орын алады деді. Ал Қарағанды облысы бойынша осы 9 ай ішінде 5750 төтенше жағдай орын алу дерегі тіркеліп, 2000-ға жуық адам құтқарылған, 4230 адам қауіпсіз жерге көшірілген. Құтқарушылар үшін әр маусымның өзіндік жұмыс ауқымы қиыншылықтары бар. Қыстың күні мысалы біз көбінесе жолдардағы адамдарды құтқару, көліктерді қауіпсіз жерге шығару жұмыстарына араласады. Мысалы, былтыр осы қыс уақытының мезгілінде 1822 адам қауіпсіз жерге жеткізілді. Ал енді жаз кезінде алатын болсақ, жаз кезінде бізде өрт қауіпсіздік кезеңі деп аталынады. Сол өртті сөндіру, ол енді дала өрттері мен орман өрттері. Көктемде қар суы, су тасқыны еріген суды қауіпсіз өткізіп, су қоймаларына жіберу елді мекен тұрғындарын су тасқынынан құтқару, төтенше жағдай залалын жою іс-шарасына жұмылатын құтқарушылар ембегерен. Биылғы көктем маусымы республика аумағында біздің облыста да өте күрделі өтті. Дейтұрғанмен біздің аймақтағы төтенше жағдайлар департаменті мамандарының жүйелі жұмысы, үйлесімді әрекеті қауіп-қатерді сейілтті. Басқа облыстарға қарағанда біздің облыста су тасқыны кезеңі тұрақты өтті. Таяуда ғана Қарқаралда болған дала өрті де біздің құтқарушылар үшін сын сағатты туындатты. Айтарлық күрделі қиын жағдай орын алды. Өкінішке орай өртті ауыздықтау барысында 6 адам зардап шегіп, өрт сөндіруші Хайрат Хали қызметтік міндетін атқаруда аман қалмады. Ол енді орын толмас қаза болды, осы төтенше жағдайлар департаментіне қаза болды. Ол қызметкеріміз енді 2014 жылдан бастап бір мінсіз ешқандай да өзін тек қана жағдайын жақсы жағынан көрсетіп, спортқа әуес мықты қызметкер ретінде, кәсіби маман ретінде жұмыс атқарған қызметкер еді. Енді өкінішке орай амалғанша сондай жағдай болды. Бұл жағдайдың енді себеп салдарын барлығы нақты тексеріліп жатыр. Одан кейін ары қарай нақты шешімдер қабылданатын болады. Қарағанды облысы бойынша соңғы 5 жылда құтқарушының қаза табуына қатысты бұл бірінші жағдай деді Роллан Есмағамбетов. Төтенше жағдай қызметкерлері өрт оқиғасы болсын, басқа да апатты жағдайларда өз өмірін қатерге тіге отырып құтқару жұмыстарын жүргізеді. Және сондай қиын сәттерде еліміз тәуелсіздік алған жылдардан бері республика бойынша төтенше жағдай қызметкерлер қатарында 73 құтқарушы өздерінің қызметтік жұмысын атқару кезінде көз жұмған. 19 қазан ол құтқарушылар күні. Құтқарушылар күні ең бірінші ол осы қызмет бабында қайтыс болған қызметкерлерге тағзым көрсету, соларды еске алу шараларын ұйымдастырылады. Сол қалғаны және спорттық шаралар, одан кейін осы өзін жұмыста жақсы жұмыс атқарған, үлгілі жұмыс атқан қызметкерлерді наградтау жұмыстары қолға алынған. Құтқарушы жұмысы жедел шапшандықты талап етумен қоса азаматтар амандығы үшін санаулы секундта дереу шешім қабылдауды қажет етер қызмет. Ауыртпашылығы мен жауапкершілігі басым бұл қызметтің басы қасында жүрген төтенше жағдайлар мамандары көмекке мұқтаж жанға жанашырлық танытар, жүктелген істі тиянақты орындар, нағыз кәсіби білікті жандар. Бақыт Күлматова, Дмитрий Обарак, Данил Заславский, 5-ші арна.